أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Kızıga ay hey, bala degen balan evvel piştiy dav ana degen turmuş da bu dünyayı jinnagan meni bir gün arta şirgin ey kala degen bir gün av arta şirgin kala degen Dütkün patşa dütkün aygay batır dütkün Ömürdün en tübünne ölüm jetken Kaşanlı bölmemiz de bir şattan ammız ölmesi Atta babam ey kayda getken Ölmesi vata babam kayda gittin ay. Ölümden kurtulmaz kız ay hey, kaçsam da Sen de bey Allah'dan şınım mennenin şarlık gelse Çıldız dağ şirge düzer ey aspanda gay Çıldız dağ şirge düzer aspanda gav vay Kardaysa şahsı adam ayhı sağasınday kartaysa jaman adam zarşap bular ağaçtın jambay kalgan ey şalasınday ağaçtın jambay kalgan şalasınday kartaysa jaman adam zarşap bular ağaçtın jambay kalgan şanasınday ağaçtın şambay kalgan şambay kalgan şanasınday Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillah Elhamdülillahi'llezî hadâna li hâzâ ve mâ kunnâ linehtedîye levlâ en hedenallâh Ve's-salâtu ve's-selâmu alâ seyyidinâ ونبينا وشفينا وحبيبنا محمد ورسولنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم السلام عليكم قدر ملد مؤمن مسلمان اغالار اپالار اني قرنداس باورلار كل اوس جينغا جينالغان علومت Allah Hak Subhanallah Teala Kur'an-ı Kerim'de bayan etkinde kullu nafsin zaiqatul maut barlıq can iyesi erteli keş ölümnün dämin tatat degende mine osudan birer kündür aldın jarıq dünyanı alıp anamız sansızbayday tölügündey serik ağalarımızday jaqbay ağalarımızday Cenneşe bir neşe kızlardı, oğullardı terbiyeleyip, oğlunu yağa, kızın kıyağa kondurup,
Dini talim terbiye verip ötken dünyadan kajlığını ötüp bes farız kolundan gelgenşe Allah'ın moynumuzga jüktigen farızını ötüp dünyadan ötken Düysebay kızı Gülkhan apamızdın o dünyelik bulan safarına çıkarıp saluğa barşalarınız kelgen bolatınızdır. Kazak atam dana koy, atam kazak ulu koy. Atam kazak eş nersene şarigattan tıskarı söylegenimiz. Şarigat kaynavatkan bulak dese salt tastır aynalasındağı kurak demeydi mi? Mine sol şarigatka layıktı kılıp, bul kırkı, jılı, jetisi degen bul şarigatta jok narse bolsa da atam kazak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadisine süyönüp, osunday halıktı jinap, cariyatül sadaka beret, sadakanı kupiya beret, kolundan gelgene kupiya verip, kelgene öngen biz, özgün biz, nege biz endi atke şişemizden artınan osunday bir cariya sadaka atamaska deyip, mine bugün Şokhanovtar avliyeti, osu kurban kökümüzden taragan urpaktarı, osu anamızdın atınan, bir kalıktı jinap, cariyatül sadaka berek deyip uyğurgan eken. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümin musulmanının artınan üç nerse üzülmey barıp durat dedi. Bir sahabe kiram jılap sıktap kolda var altının kadırı jok deyip biz kazak söyleyemiz koy. Sonda jılagan eken akeşişem dünyadan ötüp ketti. Tir gününde nesti aldım deyip jılap jürgende jene bir sahaba kelip sen jılamagın. Men Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den gelgen hadisti biletin edim. Peygamberimiz sayısam aytıp edi. Ata anan marhum bolsa da olardın artından üzülmey barıp tıratın tört nerse var deyip edi. Sonun birincisi dua. En evveli Allah'ın kelamı Kur'an dua deyip edi. İkinci ne nerse deyip edi? İkincisi sadaka dedi. Cariya kılıp, kupiya kılıp bergen sadaka barıp tırat dedi. Mine bugünkü berilip atkan bul cariya sadaka. Köşede götüp bara jatkanda bir kayıl tilip jürgen miskinni görüp kalsanız ey Allah'ım senin razılığın için osu sadakanı ata anamnın atınan kabul etçi dese osu da barıp turat dedi. Al endi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem innamal a'malu biniyat dedi. Adamnın niyetindeki iz amalındagı isine tengelet dedi. Mini niyetke layıktı kılıp osunday as berip jatır. Allah Teala kabul etsin. Sonra alış yerden misafirler gelip jatır. Barlığı misafirdin tilevi kabul degende mine bugün dua kılıp amin amin degen dawıstar çıkıp sol misafirler amin dese periştenin aminine saykes kelse ol sol apamızga barıp durmaydı mı? Sonduktan bağırlar kazırgı neşe türlü ağımdar çıkıp anau dursa meseken, manau dursa meseken, anau bidaat eken, oy bay manau bolbay deken deyip jürgen ters ağımdarımızga aytatın bizdin cevabımız olsun inşallah. Bul hadis, bul Kur'an Allah Teala'nın kelamı, Allah Teala'nın inşallah artımdan pul kalganşa ul kalsın demeydim atam kazak. Mine artından kalgan ulgarı, kızları apamızda olsun da inşallah. Dua kılıp, apamız endi jatkan kabırı ken bolsun, cennetin versin deyip otur. Yendigi bizden inşallah hazırgı, en evveli istin bası bismillah, bismillahsiz is kılma deytin atam kazaktın urpağı emes biz ba. Hazır inşallah Kur'an'da osu jerge karılar gelip otur. Sonu Egipet yelinde 2004 yılı dünyelik alem jarısında, Kur'an jarısında birinci orında alğan Abdullah Qari gelip otur. Hazır Kazakstan Müslümanlar Dini Baskarmasının janındağı Qari'lardı dayındau kursunun direktörü Abdullah Qari. Sonu Medine'de ilim alıp, osu Sansızbay üstazımızdın inşallah en bastapkı iman, İslam deyip alipben irilme sebepşi bolğan Abjaffar ağamızdın oğlu Dün Muhammed gelip otur. Sol ekeu Kur'an okuydu. Abjaffar ağamız duğasın beredi. Ayel zatları bastarınızga oramal tağıp, Allah'ın kelamını mukiyat tıngdanızlar, şulamanızlar, kaşan Kur'an okulsa ındımındır. Ari nesendir, tıngdandar ari nesendir, Allah'ın rahmatına bölünesindir degen Ağraf suresinde de Allah tağala aytkan. Sonduktan Kur'an'da mukiyat tıngdayıp,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم انصر من نصر الإسلام وأيت من أيد الدين وخذل من خدى الإسلام وكبت من عاد الدين
فانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا واشرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم اغفر لي والوالدين والأستاذين والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورفيع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات ربنا كريم Дүсәбай қызы Гүлхан анамызға оқылынған Құран кәлемдер, қылынған иқсандарды қабыл, мұраттарды хасыл қыл тәңірім, қабырындағы сұрауларын жеңіл қыл, о Раббана Карим. Сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллам, адам өлген мен кейін үш нәрседен басқаның бәрі үзіледі. Соның бірі салық перзенттердің қыған амалдары үзілмейді деді Тәңірім. Артындағы сансызбай бастаған бауырлары мен қан ихсан садақаларын қабыл қыл, мұраттарын хасыл қыл, қандай ниетпен қыса ниеттерін қабыл қыл Тәңірім. Балдарын оқытып өді Тәңірім. Сен Құран-ы Кәрімде Раббана атина фид-дунья хасанатан ва фил-ахирати хасанатан ва қина азабан-нар деп бізге тәлім бергесін. Екі дүниенің жақсылығын беруді Тәңірім бізге де бүгінгі хан анамыздың да Тәңірім өзің нәсіп қыл жәннат фирдаусиді нәсіп қыл. Артынан қалған перзенттерінің дұға тілектерін қабыл қыл. Сонша ұзақ жерден Қазақстанның түкпір-түкпірінен келіп, осы дуаға серік болайын деп, сансызбайдың көңіліне бір жуаныш болайын деп келген қонақтардың да қадамдарына хасанаттар бер, үйлеріне берекеттер бер, ақлы аялдарына хидаят бер, қандай ниетпен десе ниеттерін өзің бер. Аллаху акбар. Алла қабыл етсін, алдыңа ас қойдым, екі қолды бос қойдым деп атам қазақ айтқандай, алдарыңыздағы астан алып отырыңыздар иншалла. Атам қазақ даналығы тие берсін деп жейді. Сонда бала күнімізде ойлайтын едік, не тиеді деп. Сонда осыған кеткен садақаның сауабы сол марқұмдарға барып тиеді екен ғой. Мінекі қазақтың даналығы, қазақтың осындайдағы ұлылығы көрінеді. Алла тағаланың кәләмінен бір сәтке де ит құмай, бір сәтке де қисық кетпестен осын жасаған. Ал бисмилла, асты қоя беріңіздер. Бисмиллахи рахман рахим. Қадірменді әлеумет, хан да, төре де, бай да, тоқтаған сөзге көнеді дейді. Көнеді деп отқанымыз, инша алла, осы қазақтың бір айтылған сөздеріне байы да, ханы да, төресі де, бір билердің бір ауыз біршілігіне тоқтаған халық едік. Қазір біздің ішімізге осы батыр жайдақтың биі Ештаев Аман деген ағамыз келіп отыр екен. Ештаев Аман ағамыз қайда екен? Ештаев Аман ағамыз осы Құрбановтар әулетіне бір көңілімді айтсам деп келіп отыр екен. Осы Батыр Жайдақтың үлкені Жақсылық ағамыз келіп отыр екен. Сол Жақсылық ағаларымыз келіп, осы әулетке көңілін айтамыз деп келіп отырсыздар. Енді иншалла келіп, көңілдеріңізді білдірсеңіздер. Кәне бисмилла. Ассаламу алейкум, құрметті бауырлар, құрметті ағайын туыстар, жиеттер. Мынау бүгінгі мынау осы дастархан жайып отқан осында жеңгеміздің мынау ағамыздың шоқан әулеттерімен осындай ағайын туыстарды, жиеттерді шақырып, мына бүгінгі күні осында Құдай тамақ беріп жатыр.
sizlerge ne deyimin, niyetleriniz kabul olsun deyimin, denleriniz sağ olsun, Kuda kalasa üylerin zarafı jaşık olsun, jengenizin jatkan yer jari toprağı torka olsun, imanı serge olsun deyimin. Kalgan ınlarga aynalayın, barlıklarına dezavuk deyimin, jaşık deyimin, osa aulette, her oqta jaşık olsun, toy olsun, solarga biz dikkat durayık. Rahmet, tırmalarınızda. Kürmetin ömürat, Kuda jengizatlar, ağayın tuğustar, ma bugün jengemiz Kulkan'ın Allah talı bergen tuğağat kabul olsun deyik. Jengemiz жақсы замет жеңгеміздің иманы жолдасы болсын, жатқан жері жайлы болсын, жаны періштелі болсын. Осы беріп жатқан қайыр садаға оқыған құран аяттарын сауап, сол жеңгеміздің рухына тілей берсін деп. Аумин. Рахмет аға. Рахмет аға, иншалла айтқандарыңыз келсін, қабыл болсын иншалла. Орынға жайғасыңыздар. Міне әлеумет жан жақтан имамдар келіп отыр. Қаншама қаншама жерлерден имамдар келіп отыр. Міне осы апамыз дүниеден озған шағында осы ең жақын әрі де осы елдің тумасы осы жерге жақыны Ахметжан бауырымыз келіп отыр. Ахметжан бауырымыз Алла разы болсын, Ахметжан Керімбек осы оңтүстік Қазақстан облысының бас имамы, осындағы имамдардың бәрі апамызды о дүниеге аттануына барлығына атсалысқан осы Ахметжан бауырымыз еді. Сонымен бірге қасындағы Ахметжан бастаған имамдар еді. Рахметімізді айтып, қазір мынау Ахметжан бауырымыз кішкене бір қысқа ауыздан, бір хадистерден, ұлы Құранның аяттарынан айтса деген ниетіміз бар. Бисмилла. Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллах. Саллаллаху алейхи расулуллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті жақсылар, Алла тағала бүгінгі мынау ниетті қабыл етсін. Сансызбай ағамыз анасы, әлбетте елдің анасы болды. Яғни ел құрметтеген азамат анамыздың қолынан тәрбиеленіп өсті. Қазіргі кезде баршамыз жақсы білеміз, діни басқармамызда басты қызметті атқарып, осы шариғатымыздың дұрыс қызмет атқаруына осы діни басқармамыздағы барлық фәтуалардың шариғат талабына толықтай сай болуына тікелей жауап беріп отырған маман, осы еліміздегі аз ғана болса да осы ғалымдарымыздың сауатты деген имамдарымыздың қатарында сол қаншама азаматтар бұл Сансызбай ағамызды ұстаз етіп осы ағамыздың қолынан тәрбиеленген, мінекей солардың бірі біз. Алла разы болсын марқұм анамызға, Алла тағала өзінің рахым нұрын төгіп өзінің разылығына, өзінің барша жақсылығына қауыштырсын деп тілейміз. Расулуллах саллаллаһуның шафағаты бұйырсын. Әрбіріңіздің де осы сауапты, осындай бір пайдалы бас қосуға жиналғандарыңызға Алла тағала сауаптан жазсын. Бұл діни, сонымен бірге сауапты бір бас қосу. Бұндай сауапты, сауап үмітімен жиналған жиындарда мейлінше Алла тағаланы ұлықтап, Алланы еске алып отыру керек. Аллаға барлық шүкірлерімізді айтып, Алла тағаланы барынша бүкіл әлемнің мақтаулардың иесі екендігін еске алып отыруымыз керек екен, құрметті жақсылар. Расулуллах саллаллаһу алейхи ва саллям хадис шарифінде періштелерді жаратқан сол періштелердің барлығының арғандай қызметі бар. Сондай бір топ періштенің қызметі осындай мұсылмандардың бас қосқан, Алланы ұлықтау үшін, Алланы еске алу үшін жиналған жиындарын кезіктіру екен. Олар осындай бас қосуды көргенде іздегендерін тапқандай қуанып, өзге періштелерді шақырып, осы бір бас қосуға куәлік етеді. Алла тағала бұнда отырған пенделерінің немен шұғылданып отырғанын білсе де,
әлгі куәлік еткен періштелерден сұрайды екен. Яғни марқайып қалу үшін сұрайды екен. Яғни пенделерінің істеп атқан ісін сол періштелерінің алдында бір марқайып мақтанып қалу үшін Алла Тағала періштелерден сұрайды. Ол жердегі менің пенделерім немен жұғылданып отыр дейді екен. Сонда періштелер өздерінің куә болған әлгі шұғылданып отқан амалдары туралы хабар береді. Я Алла, олар сені ұлықтауда, саған барлық мақтауларын айтуда, шүкірліктерін айтуда, яғни бастан аяқ сені еске алуда дейді екен. Сонда Алла Тағала және сұрайды, олар мені ұлықтап отыр екен, мені мақтап отыр, маған шүкірін айтып отыр, олар мені нені қалайды дейді. Сонда әлгі періштелер айтады, я Алла, ол сенің рахымыңды қалайды, сенің жәннатыңды қалайды дейді екен. Сонда Алла Тағала, олар менің жәннатымды қалайтындай, менің жәннатымды сұрайтындай, мен жәннатымды көрген бе екен? Жоқ, Алла Тағала, олар көрген жоқ, олар көргенде олардың сұраулары, тілеулері, қалаулары бұдан да қуатты болар еді дейді. Және Алла Тағала сұрайды, онда олар менен қай нәрседен пана болғанымды қалайды, қай бір нәрсе үшін оларға мен қорған болуымыз керек. Яғни мен қай бір нәрседен оларды мен қорғауым керек, сақтауым керек. Сонда періштелер айтады, Алла, олар сенің азабыңнан, сенің тозағыңнан аман болуды қалайды. Соған сол азабыңнан, тозағыңнан аман болуды, соған пана болуыңды сұрайды дейді. Сонда Алла Тағала, онда олар менің тозағымды көрген болар. Жоқ, Алла Тағала, олар көрген жоқ, олар егерде тозақты көрген де еді, онда қорқулары бұдан да қуатты болар еді дейді. Міне осы куәліктен кейін Алла Тағала ол жердегі пенделердің күнәсін кештім дейді. Сонда періштелер айтады, я Алла, біз ақыл иесіміз, бірақ десек те біздің ақылымыз жетпей тұрған жағдай. Яғни ол жерде барлығы да сол бір мүддемен, сол бір ниетпен ғана емес, қайсы біреулер өтіп бара жатып кездейсоқ сол топтың ішінде еді, олардың да күнәсі кешірілді ма дегенде, я ол жердегі мені ұлықтап, мені еске алып отырғандардың шарапатымен олардың да күнәсін кештім дейді Алла Тағала. Құрметті жақсылар, бұндай сауапты жиынға, бұндай сауабы мол болған, пайдалы болған басқосуда қашан да осындай жиындарда болып, әрі сол жиында Алла Тағаланы ұлықтап, Алланы еске алып отырған абзал, бұл өте сауапты, өте фазилатты амал болып саналады, құрметті жақсылар. Иншалла, барлық тілектегі тілеген тілектерімізді, пайдалы амалдарымызды, сөйлеген сауапты сөздерімізден сауабын иншалла анамыздың рухына жеткізіп, анамыздың рухын қасиетті Құранның нұрымен нұрландырғай, тілеген тілектерімізді Алла қабыл етіп, анамыздың Алла Тағала алдынан жарылқасын, артында тек жақсылықтар жалғасын, осы шоқандықтар әулетінде бұдан былай тек жақсылық болсын, осы шоқандықтар әулетін қайғысын азайтуға келген қауым бұдан былай бұл әулеттің қуанышын көбейтуге келсін. Алла баршаңыздан разы болсын. Рахмет. Рахмет, Ахметжан бауырым, иншалла. Алла Тағала сізді де дінде, исламда азиз қылсын, иншалла. Ал әлеумет, бұл хадисте де мұсылманның мұсылманда бес аққысы бар демейді ма? Соның бірі аққысы көңіл айту. Апамыздың осында келіп отқан бауырлары да бар. Үйдің жақсысы ағашынан, жігіттің жақсысы нағашысынан демейді ма? Осында осы апамыздың бауырлары келіп отыр. Соның үшіне Сидан ағамыз келіп отыр екен. Ал Сидан аға, өзіңіз келіп осы әулетке өзіңізді көңіліңізді білдірсеңіз. Апамның бауырысыз ғой, иншалла. Міне апам турасында өзіңіз бір екі ауыз. Ал құрметті жамағат, мынау бас қосып отырған сіздерге мың алғыс. Енді айтайын дегенім,
Мынау Гүлхана апаның анасын мен де білем. Соқсын ешегім бір болған. Сондықтан ағайыннан да маған бауырлығы жақын. Иманы саламат болсын. Балдары өзіп өлсін. Тазарғандары тойға жайылсын. Рахмет балдар жиендерім. Рахмет аға сізге де көңіліңіз босап. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам біздердің көзіміз жылайды, жүрегіміз қайғырады, тіліміз Аллаға қарсы келетін сөз сөйлемейді деді ғой. Бауырдан айырылу оңай ма? Ертеректе бір үлкен патшаның алдына келгенде өзінің жұбайын, баласын және бауырыңды таңда деген екен. Соның біреуін таңдасаң мен азат қылып аман қыламын дегенде әлгі әйел сондай ақылды болып өзінің бауырын таңдаған екен. Бұл данышпандығына таң қалған үлкен хан, неге сен балаңды езіліп шыққан ішіңнен таңдамадың, ақ сүт берген? Неге сен өзіңнің күйеуіңді өмірлік таңдамадың, бауырыңды таңдадың дегенде, ей ханием, денім сау болса, иншалла тағы да бір күйеуге шығармын. Алла берсе, тағы да перзентті болармын. Бірақ маған Алла енді бауырды қайтып бермейді ғой деп көзіне жас алған екен. Міне апамыз, жаңа ағамыз да өзінің апасының көзіне алып жылап отыр. Енді әлбетте аға сабыр қыласыз, бауырдың аты бауыр дегенмен тірілмек, өмір сүру бар болса өлмек те қайту да бар екенін ұмытпайық. Дүниені жисаң дағы құшақ қалып, ажал тұрар алдыңда тұзақ салып, өлер болсаң ағайын бауырларың тастайды көрге көміп, үш ақ болып дейді. Үш болып кетеміз. Екі шәкірт, міне ұстаздарымыз бәленбай жыл медреседе оқып, қаншама жыл сонау Мысыр елінде оқып, әлі күнге шейін оқуын жалғастырып жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтқандай, тал бесіктен жер бесікке шейін ілім іздеңдер, Қытай асып білім іздеңдер демекші. Екі жігіт жастайынан медреседе оқып, медресені бітіргеннен кейін екі үлкен жасқа жетіп ересек болып, ал енді бір біріне үндеу тастаған екен. Мен болсам елге барып үйленемін, үйленіп үйлі жайлы болып бала шағаны көркейтіп, оларға да тәлім тәрбие беремін иншалла деген екен. Сонда екіншісі, мен таудағы үңгірге барамын да үңгірден шықпай Алланың берген ырзығын теріп жеп, иншалла Алланың мойныма бұйырған құлшылығын жасайым деген екен. Ортада бәленбай жыл өтіп екеуі де қартайған қарияға жеткен екен. Сонда әлгі таудағы үңгірдегі ғұлама, әулиелік дәрежеге жеткен екі торғайдың шырылдаған даусын түсінетін болған екен. Бір күні намаз оқып тұрғанында екі торғай жанына келіп қонып, мынаның баяғы бірге өскен құрбысы, бір медреседе оқыған досы о дүниелік болды, опат болды дегенін естіп, қолына түйіншегін алып сапарға шыққан екен. Сапарға шығып есіктің алдына келген екен. Сонда жеті баласының жылап тұрғанын көріп көзіне жас алып, ей балапандар, әкелерің мына дүниеден ұтыпты сендердің, мен мына дүниеден ұтылыппын деген екен. Сонда таң қалған сол жердегі балдары, ей әкеміздің құрбысысыз ғой сіз, әкең өлсе де әкеңнің көзін көрген өлмесін деген, міне әке шегіміздің көзін көргенсіз, біз сізді әрдайым әкемізді көріп құрмет қыламыз, бірақ сіз неге ұтылдым дедіңіз, біздің әкеміз ұтты деп тұрсыз. Сіз екі торғайдың даусының ишаратынан келіп отырсыз ғой бұнда, қалай сіз ұтылдыңыз дегенде, ей балдарым, мен бұна дүниеден өтсем, ертең менің артымнан дұға қылар ешкімім жоқ, менің амал дәптерім жабылады. Мына сендердің әкелерің амал дәптерінің жартысын ашық қалдырып кетіпті дейді. Ашық қалдырып кетіпті дейді. Қараңыздар, әлеумет. Сондықтан иншалла қазір енді мына амал дәптері ашық қалып кетті деп, мына қазір жаңадан келіп қосылып атқан ағайындарымыз бар, және бір Құран оқып бір дұға қылып жіберейік. Кәне бисмилла. Әузу биллахи минашшайтанир раджим. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها الناس
إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أي جراتوش جار القوشة جام بيروش روح بيروش ربم تابنو غدا سينو غدا Atap mal soyuğa da layıqtı bolğan bir özüñsiñ ya Rabbi. Qasiyetti de ulıq bolğan kelamdan bolğan sawapta. Osındağı amin dep qol jayıp oturğan ağa apa ini qarındastarımızdıñ niyetlerin Allah'ım jayılğan as-sadaqanıñ sawabın barşamızdan ödünelik bolğan mömindarğa jäne de Allah'ım arnayı türde Dişebay qızı Gülxan'nın ruhuna bağışladık. Allah'ım özüñniñ rahmatıñdı Rasul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'nin şafaqatını nasip etip cenneti Firdaustan orun verip Allah'ım ya Rabbi bilip de bilmey kılgan amaldarın geçirgeysin bir rahmet ke ya Rabbi Allah'ım. Al alemet cañadan gelgen ağayındar mine Kur'an kabul bolsun dep sizlerge dua kılıp jatırmız. Endi söz kezegin sonau soltüstük Kazakstan oblısından gelip oturgan Sansızbay ustazımızdıñ kurbalas dosu inşallah birge okuğan barlık birge ömür sürüp şakırtları gelip otur osunda kenje bavrumuzga söz kezegin berek. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kurmetli jinalgan kavim. Allah subhanahu wa ta'ala sizler men bizlerdin osu jiyinga jinalgan her bir kadamlarımızga ıhlas niyetlerimizge Allah ta'ala ajrı savaptan jassın. Mineki Kızılcar öñirinen kelip oturmuz. Mina Sansızbay bawırımız ekenmiz. 20 jıldın üstünde birge osu ıstık ben soğukta birdey körbek. Ol mineki ötkende dünyeden ötüp atkanda anası kele almay kaldık. Sonduktan da bugün arnayı kelip köñül körgen jerde demekşi ağayın tostarı bar, basqa mineki jaqındarı bar, nağaşıları bar janağa aytıp atkanday barlıktarıñızga kaygılı kazalarınızga ortaktasıp köñülimizde aytamız. Mınau jiyrenşi şeşen öz aytkan koy, äkeniñ ölgeni kanday, şeşeniñ ölgeni kanday dep. Sonduktan da bol dünyede ananın örnü bölük. Mınau bala balanın tabanına girgen şöñge meniñ maŋdayıma kirsin deytin ana emes pe? Jalpı aytkan kezde osı balaların ana uzak saparga şıgarıp salganda talay taŋdı uykusuz attırıp енді осындай дәрежеге келгенде мінекей аналарымыз дүниеден өтті. Аналарымыздың, сіздердің де аналарыңыз, біздің де аналарымыз. Сондықтан да мінекей осы анамыздың жатқан жері жарық болсын. Топырағы торқа болсын, ауыр топырағы жеңіл болсын. Және бауырымыз айтқандай Жаннатул Фердаусида Алла субхана тағала нәсіп етсін. Алла субхана тағала ағайын туыстар сіздер мен біздерге ендігі бас қосу рәсімін нәсіп ететін болса, тек қана тойға жайылған дастарханға кездесуге нәсіп етсін. Мынау беріп жатқан садақатул жария дәмдеріңіз қабыл болсын. Рахмет, Алла разы болсын. Мұсафірдің тілеуі қабыл дегенде иншалла міне мұсафірлер әр өздері имам дұға қылып отыр. Қазір енді осы дастарханымызда сонау Павлодар елді мекенінен келіп отқан жолдас бауырымыз, Алматыдан келіп отқан Олжас, Жезқазғаннан келіп отқан Қабылбек, мына жерде отырған бауырларымыз Бағдаулет, сонау Қарағандыдан келіп отырған Орманбет бауырларымыз, өздеріңізді міне бүгін ықылас білдіріп, бір-екі ауыз хадистен, Құранның аяттарынан ілтипат білдіріңіздер. Міне бисмилла, сөз кезегі сіздерде. Енді алхамдулиллахи раббил аламин валь ақибату лил муттақин вассалату вассаламу аля расулина ва хабибина Мухаммад. Мына бүгін келген себебіміз мен Павлодар өңірінен келіп отырмын, сондықтан ең бірінші мына құрбан баласы Сансызбай ағамызға міне кенжемен қосылып көңіл айтамыз. Өйткені бұл Алланың әмірі, ешкім бұдан қашып кете алмайды. Сонымен бірге енді Сансызбай ағамызды барлық біздің өңір таниды.
Қазақстан Республикасы түпкір-түпкірі біледі. Сондықтан біздің осы Павлодар облысының имамдары сәлемдемесін жеткізіп жатырмыз. Және біздің жамағатымыз намаз оқитындар осы Сәкеннің уағызын тыңдайтын әрқашан Павлодарға келген кезде шәкірт болатын сол кісілердің атынан көңіл айтып жатырмын. Алла Тағала аманатымызды қабыл етсін. Енді біз Сансызбай шейхпен міне сол бізге аға болады, құрметті, өйткені біздер бірге сол алыстағы болған мына жоғарыда айтылған секілді мына Каир қаласындағы Аласқар деген университетінде бірге жүріп бірге оқыған ағамыз. Сондықтан енді біздер осындай қайғылы жағдайды естіген кезде өкініш қорай келе алмай қалдық. Жаназа намазына келу керек еді, өйткені ол мұсылмандың міндеті, пайғамбарымыздың сүннеті. Сондықтан енді Күлхан әжеміздің, апамыздың жатқан жері жәннаттан болсын. Алла Тағала дәрежесін көтерсін. Мына Құран кәрімді келтіреді бір тәпсірінде Құртубида Алланың сөзі бар: «Құл иннал маута ләзі тафируна минху фа иннаху мулақикум бихи» дейді. Әрине Мұхаммед айт мұсылмандарға не деп, егер олар өлімден қашатын болса, өлім не қылады? Оларды міндетті түрде жетіп алады дейді. Және олар Раббысына қайтады дейді. Сонда соның тәпсірінде келеді, мына Сүлеймен алейхиссаламның кезінде бір күні Сүлеймен дейді уағыз айтып отыр дейді. Сонда уағыз айтып отырған кезде дейді, енді халықтар жиналған, кіреберістен бір кісі кіріп, оң жақтағы отырған, Сүлеймендің оң жақта отырған кісіге көзін алмай қарап отырған екен. Сөйтіп Сүлеймен біраз уағыз айтқан, жарты сағат па, бір сағат па біздің санау бойынша көзін алмай отыр дейді. Сол өткен кезде мына оң жақта болған кісі сезген, кіреберістен бір кісі кіріп, көзін алмай отыр. Сөйтіп Сүлеймен айтады дейді, ана келген кісі кім деп. Сонда Сүлеймен айтқан екен, бұл мәләкіл маут деген екен. Яғни не? Өлімді алатын біздің тіл ойын айтқанда Азриль періште деген екен. Сонда анау шошып айтқан екен, сен осы Сүлеймен саған барлық бағынады, мені желдің үстіне отырғызып, мына Индияға апарып тасташы деген екен. Сонда Сүлеймен оның өсиетін орындап, Индияға апарып тастаған екен. Біраздан кейін мәләкіл маут келіп, Сүлейменмен тілдескен кезде, Сүлеймен айтыпты, неге сен оған қарап отырдың деген кезде айтқан екен, өйткені Алла Тағала бүгін маған бұйрық берді, мына пенденің жанын аласың, бірақ алған кезде Индиядан барып аласың деген екен. Сондықтан мен таң қалып отырған екен деп, қашан бұл Индияға барады екен деп. Сондықтан өлімден қашып кете алмаймыз. Енді міне Күлхан апамыздың былай айтқанда арманы орындалған, осындай Сансызбай секілді баласы бар, Яхия секілді немересі бар, хафиз, Құранды жаттаған. Сондықтан иншалла жатқан жер торқа болсын, жаннаттан болсын. Сіздердің жамағат енді барлықтарыңызға жақсылық тілейміз. Алла Тағала осы дұғаларымызды, тілектерімізді қабыл етсін. Және мәйіттарымыздың жатқан жері жәннаттан болсын. Амин. Ұрынба дүние жиып жаманатқа, өлмейтұғын адам бар ма жамағатта? Кеудеңдегі шыбын жан аманат қой, әкеңнің құны бар ма аманатта дейді. Сол аманат денеміздің барлығы ертең қияметте жауап беретін болғандықтан осы имамдар қазір сіздерге жеткізіп жатыр. Ертең соңғы сапарымызға ақтап жуып шығарып салатын да осы имамдар екен, ұмытпайық. Сондықтан иншалла имамдарға кішкене итағат қылып құлақ тыңдай. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтты ғой, имамдарыңмен бірге болыңдар, имамдар жоқ болса үйден шықпаңдар, үйден шықсаңдар да бір ағашқа жабысып отырыңдар деді. Сондықтан сабыр қылып имамдарды тыңдайық. Бисмилля. Ауызу биллахи минашайтан раджим. Бисмиллахи рахман рахим. Ассаламу алейкум, құрметті ақжаулықты аналар, ақсақалды аталар, апа, қарындас, бауырлар. Алла Тағала баршаларыңыздың осы шынайы ниетпен, осы Құдайы асқа келген қадамдарыңыз сауаптардан етсін. Біз Қарағанды орталық мешітінен осы келіп тұрмыз. Алла Тағала Сансызбай ұстазымыздың анасының қайғысына соған ортақтасып сол көңілімізді білдіру үшін келдік. Сол уақытта жаназасына себептер болып қалып келе алмай қалып едік. Сол Сансызбай ұстазымыздың отбасына, бауырларына Алла сабырлық берсін. Бұл Алла Тағала пендесін түрлі сынақпен сынайды. Біреудің әкесін алады, біреудің анасын алады, біреудің өмір бақи жиған терген мал дүниесін бір сәтте алады. Сондай бір сынақтар түседі пендеге. Сол сынақтар түскен кезде сол мұсылманның ең үлкен қаруы ол сабырлық. Сол сабырлықпен артының жақсылығын Алладан күтсе, сол Алладан үміттенсе, иншалла Алла жақсылығын береді.
сол артындағы ұрпақтарына хайырлы ғұмыр нәсіп етсін. Айтылып атқан жақсы тілектер, оқылып атқан құрандарды солардың сауабын анамыздың рухына жеткізсін. Қабырын сол құранның, исламның, иманның нұрымен нұрландырсын. Алла Тағала осындағы барша жақсы дұға тілектерді қабыл етіп, енді осы әулеттің шаңырағына, дастарханына барлығымыз тек тойға, қызыққа жиналуды нәсіп етсін. Мынау жаңа жолдас имамда бауырымыз айтып отыр ғой, сол сияқты біздің де Қарағанды өңірінен келе алмай қалған имамдар бар. Сансызбай ұстаз сол имамдар да аманат қылып сізге көңілдерін білдіріп отыр, ортақтасып отыр. Сол сияқты жамағаттарымыз бар, солардың да атынан сондай бір көңіл айту сәлемі бар. Сол сәлемді қабыл алыңыздар. Алла баршаларымыздың дұға тілегімізді қабыл етіп, отанымызға тыныштық, елге амандық, асыл дінімізге күш қуат беріп, мұсылманның арасында ынтымағын нәсіп етсін. Алла ұстаз, Алла разы болсын сіздерге, қабыл болсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах. Алхамдулиллахи раббиль аламин аля ниъматил иман. Алхамдулиллахи раббиль аламин аля ниъматил ислам. الحمد لله رب العالمين على نعمة القرآن الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيد المرسلين ونشكره على ما هدانا سبيلا أهل الإيمان واليقين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمت محترم جماعات جيلغان قوم من وزيرنس برشدارنس كوبو واتستر قلخان أفامزدن خداي تماغنا بارمز كوب ألدمدر ألستان شاخنان أكتر لتب Осы Құдайға келейік, осы дұғада болайық деп келіп атыр. Алла Тағала әжір сауаптардан жазсын. Ата-бабамыз айтқан еді, тамырсыз тұрған ағаш жоқ, анадан туылмаған бала жоқ, өзі жаратып, өзі алған бір Құдайға талас жоқ деген. Яғни адам баласына Алла Тағала өмір берді, бірақ өмірмен бірге қосып өлімді нәсіп қылды. Бәріміз бұл дүниеден бақилық өтушіміз. Енді Алла Субхана ва Тағала артта қалған Гүлхан апамыздың бала шағасына Ағайын туыс, құда жекжаттарына Алла Тағала хайырлы, хидаятты, тауфиқты өмір сүру нәсіп қылсын. Артта қалғандарын Алла Тағала апамыздың артын той қылсын. Және де баршамызға хайырлы, хидаятты өмір сүру нәсіп қылсын. Уа ахиру дауана әлхамдулиллахи раббил аламин. Сөз кезегін ұстазымыздың шәкірті иншалла қабыл өке берейік. Бисмилла. Бисмиллахир рахманир рахим. Аса қамқор ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Құрметті Алыстан жақында келген әлеумет, баршамыздың басып келген қадамдарымызға Алла Тағала әжір сауаптан жазсын, пенделікпен жасаған қате күнәларымызды кешірсін. Мына ұстазымыздың қайғысына ортақпыз. Қазақта жақсы сөз бар: қайғыны бөліссеңдер азаяды, қуанышты бөліссеңдер ол көбейеді. Жалпы ата-ана Алладан перзент сұрайды. Перзентті не үшін сұрайды? Ата-ананың перзентінің алдында үш ақысы бар екен: туылған кезде көркем есім қою, және есі кірген кезде дінді үйрету, және үшіншісі ер азамат болған кезде жақсы жерден келін түсіру, бой жетсе жақсы жерге ұзату. Бұл апамыздың да оны баршасын істегеніне баршамыз қоямыз. Баланың ата-анасының алдындағы ақысы ол бітпейді екен. Осы әлемде де келесі өмірге өтіп кеткен кезде осындай халайықты жинап, апамыздың артынан осындай дұға жасау, бұл перзенттік борышымыз екен. Алла Тағала мына ұстазымыздың бүгінгі беріп жатқан ихсандарын, елді жайып алыстан жақыннан келген кісілердің дұғасын алып жатқан дұғаларыңыз қабыл болсын. Отбасыларыңызға тек қана қуаныш, жақсылық, тойға жазсын. Алла Субхана ва Тағала барша отбасыларымызға Алла Тағала құп берекет берсін. Алыстан жақыннан келген сапарда жүрген бауырларымызға сапарларыңыз бейқатар болсын. Аман есен елдеріңізге жетіп алуыңызға Алла жеңілдік берсін. Рахмет, Алла разы болсын. Иншалла енді Қызылорда облысының облыс имамы Талғат бауырымызға да осы сөз кезегі келген екен. Алла разы болсын. Жақсының жақсын айт, нұры тасысын демейді ме қазақ? Жақсы сөз жарым ырыс дейді. Жақсы сөздер айтылып жатыр. Бисмилла. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах, уссалату уссаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, құрметті жамағат, құрметті ағайын, тума туысқандар, құрметті Сансызбай ұстаз. Аллах Тағала анамыздың жатқан қабырын жарық қылсын. Анамыздың Алла алдынан жарылқасын. О дүниеде иншалла сүйікті құлдарының қатарынан қылсын. Өткенде
anamız kaytıs bolganda belgili sebeplermen kele almadık. Degenmen de duada bolduk, Kur'an okup anamızga bağıştadık. Kızılorda oblısında da Sansızbay ustazdıñ bir neşe şakırtları var. Biz de Sansızbay ustazdıñ şakırtımız. Sol şakırtlarımızdıñ atınan, Kızılordadağı jamaattıñ atınan inşallah bizim köngülümüzdü bildiremiz. İnşallah köngül köşümüzdü kabıl alınız. Allah anamızdıñ aldına jarıkap, o dünyede süyikti kuldarının katarınan kılsın. Elbette bärimiz Allah'a kaytamız. Jaña osu Kur'an okuganda Estağfirullah inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz sendirde jiberdik, barlıktarın kaytuşsıñdar, ker kaytasıñdar dep Allah Ta'ala buyurat. Sonduktan anamızga Allah Ta'ala'nın bergen vaqtı sol bolgan eken, Allah aldına jarlıqasın. Endi osu ömirge Sansızbay ustazımızdıñ şañrağına tek qana jaqsılıqqa kelik. İnşallah barlıktarıñızdıñ basıp kelgen qadamlarınızga Allah savaptan jazsın. Şañrağlarınızga Allah bereke birligin bersin. Elimizge, jerimizge, halkımızga Allah Ta'ala ıntımağı men birligin bersin. Allah razı olsun.